30 секунд. Амансыздар ма? Қазан айының алғашқы 10 күндігі қарттар мен мүгедек жандарды қорғау күні. Кеудесі дарияға толған қарттарға бүгінде лайықты көңіл бөлініп жүрме? Тікелей эфирде осы сұрақ төңірегінде талқылаймыз, талдаймыз. Хабарласыңыздар 8-78-82-41-09-36 тікелей эфир телефоны. Пікір білдіріңіздер, сұрақтарыңыз болса мархабат. Студияның қонақтарымен таныстыра өтейін. Алматы облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бөлім басшысы Ұлбосын Кеңесбайқызы және осы басқарманың бөлім басшысы Фариха Бимолдақызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қазақ қашанда қарттарын қазынаға балаған. Бір әулеттің берекесіне айналып отырған ата әжелерімізді бүгінгі мерекесімен құттықтаймыз. Ұлт тәрбиелеуде, ұрпақ тәрбиелеуде дендеріңіз сау болып, қазыналы болыңыздар деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастасақ. Ұлбосын Кеңесбайқызы әлеуметтік салада біраз жыл еңбек етіп келе жатқаныңызды білеміз. Соның ішінде қарттармен тікелей жұмыс істеп жүрсіз. Бүгінде осы қарттарымызға лайықты құрмет көрсетіліп жүр ме? Сұрағыңыз орынды. Енді бүкіл әлемде 1 қазан бұл халықаралық қарттар күні болып белгіленген. Бұл 1990 жылдан бастап бүкіл әлем Біріккен ұлттар ұйымының ассамблеясында сессиясында солай шешім қабылданған болған. Содан бері бүкіл әлем тойланып отырғаннан кейін бұл үлкен мереке болып белгіленгеннен кейін біз қарттарымызды қадірлемеуге, осы қарттарымыздың ұрпағы ретінде, перзент ретінде біздің бірінші алғашқы парызымыз. Оларды құрметтеуіміз керек. Біздің осы дүниеге келіп өмір сүріп жүргенімізде осы қарттарымыздың, ата-аналарымыздың, апа-әжелеріміздің Ұлы Отан соғысына қатысқан тыл еңбеккерлері осы ата-әжелеріміздің арқасында болып жатқан жағдай. Сондықтан да үлкендерді құрметтеу бұл бірінші кезекте мемлекет саясатының басым бағыттарының бірі болып табылады. Бүгінгі облысымызда да айрықша көңіл бөлініп осы қарттарымызға, зейнеткерлерге, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне барлығына да экономика тарапынан да, қоғамдық, саяси жағынан да барлық әлеуметтік көмектер де, қызметтер жан-жақты талқыланып көрсетіліп келеді. Ары қарай да бұл жалғасын табады. Әрине, бұл жалғыз біздің мемлекетімізде емес, бүкіл әлемде қазір қарттардың көбеюі анықталған. Біздің облысымызда 221 мыңнан астам қарттарымыз бар. Енді Фариха Бимолдақызы, сіз қалай ойлайсыз? Жалпы қарттарға құрметті дәл осы күні ғана көрсетуіміз керек пе? Және де ол мысалы бір мемлекеттің арнайы бір саясатының негізінде жүзеге асатын дүние ме? Өз пікіріңізді айтсаңыз. Енді барлық телекөрермендерді бүгін қарттар күнімен құттықтаймын. Бүгін сол кісілердің мейрамдары, сол кісілердің бүгін қуаныштары, барлық жерде міне қазір осы қазан айынан бастап тойланып жатады. Бірақ осы күн ғана емес, ол кісілерді қашанда ол кісілерге құрмет көрсетіледі. Сол кісілердің арқасында осындай жұмыстар жүргізіліп жатады. Енді демек біз үлкендерге деген құрметті жылдың 365 күнінде көрсетуге міндеттіміз. Бұл біздің парызымыз ғой, солай емес пе? Енді қарттар күні деп арнайы белгіледік бір күнді, мысалы 1 қазан қарттар күні деп. Оған байланысты қандай шаралар ұйымдастыру жүріп жатыр? Енді облыс бойынша бізде облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Мақатұлы Тұрлашевпен бекітілген іс-шара жоспары. Ол осы 1 қазаннан ғана емес, анау қыркүйек айынан бастап басталып кетті. Осы іс-шара аясында бірінші кезекте бізде қамқорлық
ата-аналарымызға, жаңа апаларымызға айттық өттік қой, жаңа Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, зейнеткерлерге, жалғыз басты қарттарға әртүрлі көмектер, қайырымдылық акциялар өткізілуде. Олардың қора қопсысын жинап беру, үй жағдайын жинап беру. Қазір міне күз кезі соның барлығы жастардың көмегімен жасалынып жатыр. Бұрын айтушы еді ғой, Тимур командасы деп, сол сияқты қазірде жастардан құрылған еріктілер, волонтерлардың жаңа командалары бар. Солардың көмегімен сол азаматтардың соның барлығы қазір өткізіліп жатыр. Кешегі күнде 1 қазан күні облыс көлемінде Шапағат текелі арнаулы қызмет көрсету орталығы бар. Сол текелі арнаулы қызмет көрсету орталығында облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасы, Текелі қаласының әкімдігі тарапынан үлкен мереке өтті іс-шара. Бұл қарттар асыл қазынам деген жаңа кездесу өткізілді. Осы мерекелік концерт болды, өте жақсы деңгейде өтті. Одан ары қарайда бұл жерде әрбір мекемеге, басқармаларға, барлығына бұрын зейнетке шыққан азаматтарын кездесуге шақырып, сол кісілерге әртүрлі марапаттар, сыйлықтар тапсыру деген сияқты ол іс-шара қарастырылған. Сонымен қатар бұл жерде спорт, денсаулық сақтау, мәдениет, барлық басқармаларда осы іс-шара қамтылған. Бұл жерде әрбір аудан, қала әкімшілігінде осындай үлкен-үлкен іс-шаралар, ардагерлерді ардақтайық тақырыбында жаңа айтып өттім ғой, жалғастыратын Ұлы Отан соғысының ардагерлерін, зейнеткерлерді қамқорлық акциясы өтті. Бұл 28 қыркүйекте болып өтті. Сонымен қатар мына шахматтан, басқа да спорт түрлерінен дене шынықтыру және спорт басқармасы үлкен мерекелік осындай турнирлар өткізіп жатыр. Сонымен қатар ақындар айтысы ардагерлердің болып өтті. Ашық есік күні өткізді денсаулық сақтау басқармасы. Осы біздің арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету мекемелеріндегі қызмет алушылардың барлығына ашық есік күнін өткізіп, дәрігерлердің көмектерін алды. Сонымен бірге енді Сүйінбай атындағы филармонияның артистері барып концерттер қойып, ата-апаларымызға үлкен мерекелік көңіл күй сыйлап жатыр. Енді бұл бірінен басталып, анау 10 қазанға дейін болады. Бізде өзімізде 9 қазан күні Аманат есік арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының ашылғанына 40 жыл болады. Енді бұл мекеменің атының өзі Аманат деп қойылып отырғаны, бұл жердегі азаматтар тұрып жатқан психоневрологиялық дамуында кемістігі бар азаматтар болып табылады. Сондықтан да бұл мекеменің өзі Аманат деп қойылып отыр. Аманатқа 40 жыл. 40 жыл мерекесі болады 9 қазанда. Сонымен бірге енді біздің мекеменің басқарманың құзырында жалғыз басты қарттар емес, мүгедек мүмкіндік шектеулі балаларымыз бар ғой. Үй жағдайында күндізгі бұл орталықтары 10 қазан күні осы Талғар ауданында бұл жақсы жаңалық мекеме ашылады. Бұл жаңа жекешелік, мемлекеттік жекешелік әріптестік шеңберінде 25 орынға арналған мекеме ашылады. Күндізгі болу орталығы. Балабақша ретінде, балабақша сияқты ғой енді. Балабақша деп айтамыз, негіз мүмкіндік шектеулі балаларымыз балаларға арналған 25 орынға арналған осындай мекеме ашылады. Соның ашылуы болады 10 қазанда. Осылай үлкен жаңағыдай бірінен басталған жаңа айтып көрдім ғой. Қыркүйек айы бойы, мына қыркүйектен қазан айының 10-на дейін үлкен ол ары қарай жаңа осымен тоқталып қалмайды, жалғастырыла береді. Өйткені күз айы жаңағыдай бау-бақшасын барлығын отын суын түсіру керек, аталарымыз бен апаларымыздың соның барлығы жалғасып, әл жуаз топтағы азаматтарға осындай көмектер көрсетіліп жатады. Енді жасыратын жоқ, қазір бізде қарттар үйі көп. Енді бұны кеңестік идеологияның бір пәрмені қалып қалған шығар деп ойлаймыз. Себебі қай қазақ өзінің қартын далаға тастап еді, далаға демей қойық, сыртқа тастады деп айтайық. Бірақ десек те қазір ондай қарттар үйі бар. Ол жақтағы жағдай қалай? Және ол жерде тек қана қарттар ғана тұра ма?
Енді бізде облыс бойынша негізі 12 мекеме бар, арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету мекемесі. Бірақ соның екеуі қарттар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған жалпы үлгідегі. Қалған мекемелерде негізі стационар жағына 9 мекеме, соның ішінде жаңа айтып өттім, 5-еуі психоневрологиялық интернат үйлері, 2-еуі балаларға, мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған интернат үйлері. Осы қарттар мен мүгедектерге арналған 2 мекеме, біреуі бізде Қапшағай қаласында 220 орынға арналған, және Текелі қаласында, бұл жерде 350 орынға арналған, барлығы 570 орындық осы 2 мекеме. Бұл жерде бірақта бізде бүгінгі күні енді бір жағынан қуантатын жағдайма 107 орын бос қазір. Барлығы 463 азамат қызметпен қамтылуда. Енді 463 деп айтып отырсыз ғой, енді әбестік болса да сұрайын, енді олардың дені қай ұлттан? Енді бізде өзімізде мониторинг жүргізіп отырамыз. Қарап отырсаңыз 30-дан артық пайыз бізде қазақтар. Аталарымыз бен апаларымыз өкінішті. 34-35 пайызы осы аталарымыз бен апаларымыз, 44-45 пайызы орыс ұлты, қалғандар басқа ұлттардан болып отыр. Енді көп жағдайда енді бұл жерде аталарымыз бен апаларымыздың бала шағасы, жаңағыда орыстарлықтарды басқа мемлекеттерде тұратындары бар. Енді біздің қазақ аталарымыз бен апаларымыздың ішінде де әртүрлі тағдыр бар ғой, неше түрлі тағдыр бар адам болғаннан кейін. Бұл жерде баласынан айырылғандары бар, жалғыз басты. Негізі бізде қарттар мен мүгедектер үйіне тек қана жалғыз басты қарттар мен бірінші, екінші топтағы мүгедектер жіберіледі, стандартқа сәйкес ол бекітілген. Бірақ оның бары жалғыз басты еместері бар. Өйткені өмірінде кезінде бала шағасымен бірге тұрмаған, ажырасып кеткен сондай азаматтар бар. Бала шағасы негізі бар, отбасы бар, бірақ сол балалармен араласпайды. Ондай азаматтарымыз бар. Енді жиі келеді деп айта алмаймыз. Келген жағдайда да әртүрлі сұрақтары бар, реніштері бар бір-біріне деген. Жасыратын жоқ, бұл енді қарттар үйіндегі қарттардың тағдыры жүректі бір елжірететін әңгіме ғой. Әңгімемізді осы жерден үзе тұрып қоңырау қабылдап алайық, содан кейін ары қарай жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме? Мен сұрақ қояйын деп едім келіп отырған мамандарға. Менің бір сіңілім бар, қазір 11 оқып жүр. Бірақ жаңағындай жоғары оқу орнына түсу үшін ондай қаражатымыз жоқ, оқытатын. Но осы әлеуметтік қызметкерлерді бір арнайы оқытатын оқу орындар бар ма? Одан кейін олар бітіргеннен кейін жалақылары қандай болады? Жаңағы кейбір жұмыстар повышение деген сияқты болады ғой. Сол бітірген оқу орнын бітіргеннен кейін сондай болашақта повышение бола ма, болмай ма? Жоқ, сол бір зарплатпен өмір бойы жүре ме? Оларға жасалатын жағдай туралы айта кетсе. Мамандығы жоқ, түлек 11-ші сыныптың оқушысы әлеуметтік қызметкер бола аламай, түсінгенім бойынша. Әлеуметтік қызметкер болу үшін бұл жерде әрине білімі болу керек. Бұл жерде әлеуметтік, медициналық және педагогикалық білімдері болу керек. Жаңа айтып жатыр ғой, енді ары қарай қосылама деп, бірінші бұл жерде категориясыз жұмысқа қабылданады. Ары қарай өзінің стажына байланысты, еңбек өтіліне байланысты, біліміне байланысты, қабілеті емес, біліміне байланысты. Бұл жерде соған байланысты категориялар беріліп отырады. Енді бұл қай жерде оқытылуға болады деп отырса, қыздар педагогикалық институтында сол жерде бар әлеуметтік арнайы факультет бар ма? Мамандық бар ма? Арнайы факультет бар, әлеуметтік қызметкер деген. Әлеуметтік қызметкер деген арнайы факультет бар. Мамандығы? Мамандық әлеуметтік қызметкер. Бізде бұрынғы кезде осы уақытқа дейін жұмыс жасап жүрген әлеуметтік қызметкерлеріміз бар ғой. Білімі болмаған, біз былтырғы жылдан бастап сол жаңа қыздар педагогикалық институтымен келісім жасалып, бұрын алған қызметкерлерімізді қосымша 2 апталық курстарға жіберіп, әлеуметтік қызметкердің жаңада курсынан өткіздіртіп жатырмыз. Өйткені кезінде жұмысқа алынған, бірақ білімдері жоқ, білімдері болса да орта білімді, сондай қызметкерлеріміз бар, соларды қосымша оқытып жатырмыз. Сол секілді, ол кісінде талабы болса, осы әлеуметтік салада жұмыс жасағысы келсе, онда әрине құба-құп
оқуына болады. Оқуына Бізге болады, хабарласқан иә. тағы бір көрермен бар екен. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен білейін деп едім, сіздерде негізі кез келген адам қарттарды апарып тастаса қабылдай бересіздер ме? Мысалы, сәбилерін далаға тастап кеткендерге қандай да бір айыппұл, жаза қолданылады ғой. Қарттарды сондай жағдайға апарып жатса, олардың балаларына қандай да бір жаза қолданылады ма? Және де айыппұл салынады ма? Соларды мүмкін заң жүзінде қарастырса, мүмкін қарттар осылай қарттар үйі азаятын шығар. Бізде сол жағын қарастырып жаздыңыздар ма маман ретінде? Рахмет сауалыңызға. Өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Негізі бұл заңның талаптарына байланысты жалғыз басты болмаса қарттар мен мүгедектер үйіне қабылданбайды. Бұл жерде кодекс бар, кәдімгі сол кодекста белгіленген. Еңбекке қабілетті бала шағасы болса, олар ата-аналарына қарауға міндетті. Өйткені ата-анамыз бізді қарады ғой, енді ары қарай бізде ата-анамызға құрмет жасап, қарамасақ, онда не үшін бізді осы өмірге алып келді ол ата-анамыз. Ал бұл жерде көп жағдайда жаңа айтып отырмын ғой, кезінде ажырасып кеткен, ата-анасы өздері қарамаған. Сондай жағдайда ғана жалғыз басты болып саналады да, ол кісілерді қарттар үйіне алынады. Ал егер қарамаған жағдайда баласы бола тұра, қарамаған жағдайда ол заңмен белгіленген, ол кезде бала шағасы алимент төлеу керек. Қайда? Қарттар үйіне ме? Жоқ, жаңағы ата-анасына. Ата-анасына, бірақ қарттар үйіне бәрібір ол кісіні қабылдайсыздар. сот шешімімен белгіленеді, иә. Ол кезде ата-анасы баласын сотқа беру керек. Мені қарамады дегіздірді. Демек, арнайы заң бар. Ата-анасы өзі шағымданған жағдайда неке және отбасы туралы кодекс бар, сол кодекста бекітілген бұл туралы. Жалпы қарттар үйіне неше жасынан бастап қабылданады? Қарттарға зейнеткерлік жасқа жеткеннен кейін бұл жерде әрбір аудан қалада комиссия бар құрылған. Сол комиссияның шешімімен бұл жерде қаралады. Шынымен де өзіне күтім жасай ала ма, жасай алмай ма. Мүмкін зейнеткерлік жасқа жеткенмен де өзіне қарап, өзіне өзі күтім жасай алатын адамдарымыз бар ғой. Ал бұл жерде жасына байланысты, немесе денсаулығына байланысты өзіне өзі күтім жасалмаған жағдайда бұл жерде айқындау және бағалау жасайды. Сол шешіммен аудан әкімінің шешімі шығып, солған байланысты біздің басқармадан жолдама беріледі қарттар үйіне. Бұл тек қана бір адамның шешімі емес, сол жерде құрылған аудандағы, қаладағы денсаулық сақтау, білім беру, басқа да органдардың бірігіп отырған комиссиясы, сол комиссияның шешімімен беріледі. Ортақ шешіммен. Ал енді қарттар солай қабылданады, ал мүгедек жандар қалай қабылданады бұндай үйлерге? Мүгедектерде бұл жерде бірінші, екінші топтағы мүгедектер. Бұл жерде дәрігерлердің қорытындысы бойынша жеке оңалту бағдарламасы болады. Жеке оңалту бағдарламасына сәйкес болған азаматтар ғана қабылданады. Және бірінші, екінші топтағы, үшінші топтағы мүгедектер қабылданбайды. Жалпы қазіргі таңда қарттар үйіне мемлекет тарапынан арнайы бір көмектер, қаржылар қарастырылған ба? Бұл бізде қарттар мен мүгедектер үйінде тұрып жатқан барлығы мемлекеттің қамқорлығында, азаматтардың барлығы да. Жылына енді бір адамға 1.200.000-1.300.000-ге дейін қаржы бөлінеді бір адамға. Күндігіне 3.600, 3.700-ге дейін, одан да үлкен үйлер бар, психоневролог интернат үйлерінде, өйткені олардың дәрі-дәрмегі қымбат болады, 4.000-нан асып кетіп жататын жағдайлары бар. 2016 жылдан бастап 2016 жылға дейін толық қамқорлығында болған, мемлекеттің қамқорлығында. Енді сол уақыттан бері 2016 жылдан бастап бұл қазір заң күшіне енді 70% әлеуметтік медициналық әлеуметтік мекеменің шотына түседі, есеп шотына түседі. Сол жерден құрылған комиссия бар. Бұл жерде ол комиссияның құрамында басқарманың қызметкерлері бар. Сол мекеменің бүкіл қызметкерлері, директоры, әлеуметтік жұмыс жөніндегі мамандары, дәрігерлері, әлеуметтік қызметкер, үкіметтік емес ұйым, сол ауданда тұрып жатқан, қызмет көрсетіп жүрген бірге барлық жағдайын білетін, сол комиссияның шешімімен ары қарай жұмсауға болады бұл қаржыны, 70%. Ал 30% сол жерге барған азаматтың өзінің есеп шотына, арнайы есеп шотына түсіп отырады. Зейнетақысы? Сол зейнетақысы да, жәрдемақы да солай болады. 70% мекеменің шотына, 30% адамның өзінің шотына түсіп отыр. Не істейді оны? Енді өзінің жеке, енді бізде балаларына береміз. Енді өзінің жеке жұмысы.
баласына бере ма, ары қарай өзіне қажетті бір затын сатып ала ма. Дүкен аралап жүрулеріне уақыттар бола ма? Қарттар мен мүгедектер олар жалпы үлгідегі ғой. Дүкен аралауға болады, оларды музейлерге, әртүрлі бұл жерде шаралар бар ғой жасалынып отырған. Бала шағасы шет мемлекеттерде тұрып жатса, ол балаларына бара алады, сол ақшаларын жинап, балаларына барып қайтады. Балалар шет мемлекетте тұрса, демек ондай ата-аналарды қабылдауға болады. Болады. Қазақстаннан тыс мемлекеттерде тұратын. Ол үшін арнайы жаңағы құжат қабылдау керек. Комиссия соның барлығын шешіп қарайды. Жалпы. Және бұл жерде жаңа қабылданады дегеніміз, кімдерді қабылданады? Отбасында мүмкін екеуі де зейнеткер шығар, екеуі бір-біріне қарай алмайды. Яғни біреуі болмаса бас бостандығынан айырылған мекемелерде бала шағасы тұрып жату мүмкін. Немесе бала шағасы өздері мүгедек болуы мүмкін, бірінші, екінші топтағы. Яғни жаңа еңбекке жарамды отбасында адамы болмау керек, сондай жағдайда қарттар үйіне алынады. Балалары жиі келіп тұра ма? Енді балалары жиі келіп тұрады деп айта алмаймын. Өйткені ата-ана деген өзімізден бала тәрбиелеп отырмыз ғой, баласыз көз алдыңа елестету мүмкін емес енді. Балаң бола тұра оны көрмеу деген ол ата-ана үшін қарымғыдей бір үлкен бір қасірет шығар. Енді жаңа айтып өттім ғой, бұл қарттар мен мүгедектер үйіне қандай жағдайда орналастырылады. Кезінде өздері қарамаған шығар мүмкін. Енді қазір біз суып кеткен жағдайда, мүмкін басқа да жаңағыдай жағдайлар бар. Балалары бас бостандығынан айырылған мекемелерде отыруы мүмкін. Бала шағасы өздері, жаңа айттым ғой, мүгедек, өздері мүмкіндік шектеулі болуы мүмкін. Сондықтан да енді біз қазір әркімнің өзінің тағдыры, әркімнің өз ішіндегі қасіреті, оны қазір айта алмаймыз ғой. Неге сіздің балаңыз келмей жатыр деген секілді ондай сұрақтар қоюға да ол жәудіреген жаңағыдай атамыз бен апамызға ондай сұрақтарды ауыртқымыз да келмейді. Көп жағдайда ол кісілер айтқылары келмейді. Көп жағдайда бізде талай рет жаңағы арнайы репортаждың несімен барғанбыз, бабымен, жұмыс бабымен, сонда да айтып жатады. Біз өз еркімізбен келдік бұл жерге. Осында жақсы қарайды бізге, балаларым жұмыста деп айтып жатады. Жалпы осы уақытқа дейін балаларын бала құқығынан айыру туралы үкім шығарылды ма бір ата-анаға? Жоқ, ондай біздің практикамызда болған жоқ тәжірибемізде. Енді өмір бар жерде өлім бар деп жатады ғой. Жалпы енді жаңа 430-дан астам қарт пен мүгедек 463 бар деп жатырсыз ғой. Жалпы енді олар қалай жерленеді? Әрбір мысалы облыстың әрбір аймағынан келгендер ғой, туған жеріне жеткізіле ме олардың сүйектері? Бұл жерде қалай, если мүмкін болған жағдайда бала шағалары бұл кісілердің әрбір келген азаматпен анкета салынады ғой. Әрбір азаматқа жаңағыдай жеке жұмыс жоспары бекітіледі. Бала шағасы бар ма, туыстары бар ма, оның барлығы базаға енгізіліп қаралып отырады. Енді ата-анасы жаңағыдай ауырып жатқан жағдайда әркіммен сөйлеседі ғой, сол мекеменің басшысы бар, басқа да әлеуметтік жұмыс жөніндегі орынбасарлары бар. Сол кезде менің жаңа туысым бар еді, осындай мені сол жаққа жерлесін, алып кетсін деген жағдайда бала шағаларына хабарланады, туыстарына хабарланады. Осылай жаңа қайтыс болды, или мына қатты ауырып жатыр, соны алып кетесіздер ма, қалай қарайсыздар деп, ол кісілермен барлығы келіселеді. Кейбір азаматтар болады, біз алып кетіп өзімізде жерлейміз, туысымызды өзіміз қоямыз дейтіндер. Қарамаған жағдайда жоқ, біз алмаймыз, сол өздеріңіз жерлей беріңіздер деп келісім берген жағдайда мекеме өзі жаңағыдай барлығын діни рәсімдеп, өздерінің мұсылман болса мұсылманша, басқа ұлт болса басқа өздерінің дініне байланысты солай жерлеп, барлығын рәсімдеп, құжаттар реттелінеді ол жерде. Олықтан бюджеттен қаржы бөлінген, рәсімдеуіне байланысты келісім шарт жасалынып, жерлеудің рәсімдеуіне қаржы бөлінеді. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Мен қарттарға қатысты сауал қойын деп едім. Қарттар үйінде жаңағы тұратын қариялар алдыңғы жылдан бастап қой демей, қателеспесем, пенсияларын өздерінің қолдарына алмайды. Қарттар үйі алады. Бұл заң қандай себеппен енгізілді?
одан кейін қарттар үйіне немесе қарттарға оның қандай пайдасы тиіп отыр ол заңның. Біріншіден сол, екіншіден әлеуметтік қызметкерлердің мысалы қарттарға, мүгедектерге жасап отырған еңбектері орасан зор ғой. Соған байланысты әлеуметтік қызметкерлерді марапаттау, енді ол кісілердің жалақысы аз деп естідім. Марапаттау, ол кісілерді жаңағы санаторийға жіберу деген сияқты қарастырылған ба сіздерде? Рахмет сауалыңызға. Біріншісі зейнетақыға қатысты. Жаңа айтылып өтті, 2016 жылға дейін толық 100% қарттар үйінде тұрып жатқан мүмкіндігі шектеулі азаматтарда, зейнеткерлерді толық 100% өздері алып отырған болған. 2016 жылдан бастап мемлекет қамқорлығындағы азаматтардың барлығының 70% зейнетақысы мен жәрдемақысының 70% медициналық әлеуметтік мекеменің есеп шотына түседі. Бұл жерде жаңа айтып өттім, комиссияның шешімімен барлығы қандай бұл жерде мекемеге қажетті құрал жабдықтар алуға болмайды. Адам сол қызмет алушының өзінің жеке басына не қажет, бұл жерде сұралынады, өзінен арнайы есеп жүргізіледі, өзінен сұралынады. Әрбірінен мүмкін біреуге халат керек шығар, біреуге басқа деген сияқты, сондай барлығын жаңағыдай мониторинг жүргізіле отыра, әр адамның өзімен сұрану арқылы ол жерде тізімі жасалынып, комиссияның шешімімен алынады ол заттың барлығы. Бұл жерде жаңа мемлекет тарапынан кәдімгідей жіті қадағаланып, бұл жерде басқарма басшысының бұйрығымен комиссия бар, бізде де құрылған, сол комиссияның мүшелері қол қояды, жерде үкіметтік емес ұйымдар қол қояды. Шынымен қажетті нәрсе ма, бұл қажет емес па, қай жерде, бұл жерде стандартта бекітілген нормалар бар, бір адамға қажетті. Сол 2018 жылға алынса, оның алдындағы жылы қай кезде алынды? Дұрыс па, уақыты келді ма алатын деген сияқты соның барлығы қаралып отырады. Арнайы мониторинг жүргізіліп отырады. Әрбір адам бойынша бұл жерде алынған заттың барлығы тізім бойынша алынады. Жаңағы 500 адам болса, 400 адам болса, соның барлығын алына салмайды. Әрбір азаматқа сол жерде тұрып атқан әрбір азаматтың несі бойынша алынады. Енді әлеуметтік қызметкерлерге келетін болсақ, әлеуметтік қызметкерлерге келетін болсақ, бұл жерде естідім, жалақысы аз дейді. Жалпы қанша олардың жалақысы? Енді бұл жерде айтатын болсақ, қаладағылардікі 50-59 сондайға дейін. Өйткені 25% бұл жерде ауылдық жерлерде төленбейді ғой. Ауылдық жерде 60-70 мыңға дейін болады. Әлеуметтік қызметкерлердің еңбек ақылары. Басқа сонымен қатар бұл жерде ауылдық жерде тұратын әлеуметтік қызметкерлерге отын сатып алуға 5 айлық есептік көрсеткіш ретінде жылына бір рет қаражат бөлінеді. Басқа оқу, қосымша біліктілігін арттыру курстарына тегін жіберіліп отырады. Бұл жерде мемлекет тарапынан оған да қаржы бөлінеді. Біліктілігін арттыруға ешқандай демек, бұларға да қарастырылған арнайы бір көмектер бар, иә? Енді әңгімемізді мүмкіндігі шектеулі жандар жағына ойыссақ, иә? Бүгінде облыс бойынша неше мүгедек жан бар, және оларға қандай көмектер көрсетіледі? Қазіргі кезде Алматы облысында 67.592 адам тұрады. Жалпы халық санының 3-4%-ын құрайды. Бұл кісілерге күнделікті көрсетіліп отырған көмектер бар. Мысалы, біздерде Ұлы Отан соғысының қатысушыларына мерекелік және атаулы күндерге көмек көрсетіледі. Ол жерде бір адамға, өзіміздің Ұлы Отан соғысының қатысушы мүгедегінің бір адамға бір лезде 150 мыңнан көмек көрсетілді. Ол мысалы облыс бойынша жылына бір реттік көмек. Мерекелік және атаулы күндерге деп аталынады. Енді қазіргі кезде облыс бойынша 133 адам Ұлы Отан соғысының қатысушылары болып табылады. Соған қазіргі уақытта 20.250.000 теңге көмек көрсетілді. Облыс бойынша көрсетілді. Және осы Ұлы Отан соғысының қатысушыларына тұрғын үй коммуналдық жеңілдіктеріне де әлеуметтік көмек көрсетіледі. Ол ай сайын 3 айлық есептік көрсеткіш көмегінде көрсетіледі. 3 айлығыңыз. Енді қазіргі 1 айлық есептік көрсеткіш 2405 теңге ғой. 6000 теңге. Сонда 6000 теңгеден көрсетіледі. Қазір осы уақытта 126 адамға көрсетілді. Демек, бұл ай сайын көрсетілген жеңілдік. Жоспар бойынша көрсетіліп отырады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, әңгімемізді үзе тұрайық. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Менде мынандай сұрақ болып тұр да, менің 4 балам бар. Күйеуім қазір кетіп қалды.
ішіп жүрді. Содан кейін атамды амалсыздан қарттар үйіне жіберген болатын. Сол кісі өзі айтты да, мен енді сендерге артық салмай-ақ кете берейін деп. Сонымен 4 жылдай болды сол жаққа жібергенімізге. Содан қазір енді ол кісінің зейнетақысының пенсиясының пенсиясын алып отырдық, бірақ 1,5 жыл болды. Міне кейін 70%-ын үкімет өзі алып алатын болыпты. Сонымен енді қазір 4 баланы қалай асырайтынымды білмеймін. Жалғыз басты ана болғаннан кейін 1 балам емшекте. Енді соны бірдеңе қайтарып алуға болмай ма? Енді біз оны арнайы өзіміз апарып өткізген жоқпыз ғой. Ол кісі өзі мен барам деп сондай шешім қабылдады да, енді сол пенсияны қайтадан қайтарып алуға бола ма деген біз оған енді өзіміз қарсы болып отырмыз. Өйткені мен ол кісінің немерелерін бағып отырмын. Рахмет сауалыңызға. Енді ол өз еркімен барып отырса, ол кісіні ешкім күштеп қайтара алмайды. Ал 70% бөлініп отырса, бұл жерде бұл заң қабылданған, күшіне енген заң. Енді бұл жерде зейнетақысы алып отырған атамыздың, ол кісінің өзінің еңбегі үшін алып отырған зейнетақы. Енді ол немере... Бұл келіншектің айтып отырғаны, мен енді ол кісінің немересін бағып отырмын ғой дейді. Онсыз енді мен қалай күн көреміз дегені ғой, енді баласы болса анау ұшып кетіпті. Енді бұл кісіге айтарымыз, қазір жалғыз басты болып жатса, күйеуі бар ғой, енді күйеуінен пайда жоқ. Енді өзін жұмысқа орналастыру керек, немесе жаңағыдай емшекте балам бар дейді, соған қарағанда мемлекеттік атаулы әлеуметтік төленеді бұл жерде. Жаңағысын сұрағына, жағдай енді қарттыққа негізі атаңызды қайтара алмайсыз, сондықтан енді өзіңіздің тұрғылықты жеріңізге барып, қазіргі кезде жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек деген шығып жатыр көмек, соған жүгінуіне болады. Енді жаңа күйеуін мүмкін жұмыссыз болса жұмыс ретінде тіркеуге алып, ар жағынан жұмыс істеуге неше түрлі қазір бейімделген шаралар бар. Сол шаралардың бір-біріне қатысып, 4 бала ретінде әлеуметтік көмек алуына болады. Егер басқа қандай да күйеуі емес, өзіне қатысты жалғыз басты ана ретінде қандай көмек нақты алуына болады? Қазір белгіленген ондай жалғыз басты анаға көмек жоқ. Жаңа айтты ғой, шартты, шартсыз атаулы әлеуметтік көмектің түрі бар. Содан кейін тұрғын үй көмегі бар. Яғни тұрып жатқан отбасы болғаннан кейін бастарында үйлері бар. Сол тұрғын үй көмегін алуларына болады. Аз қамтылған отбасы ретінде. Бір күйеуі жұмыс істеу керек, немесе жұмыс ретінде тіркелу керек. Немесе мүлдем онда балаларынан бас тарту керек. Бас тарту. Сондай жағдайда ғана төленеді. Енді сөйтіп айтып отырмыз, бірақ тұрғылықты жеріне барып, міндетті түрде барып, консультация алуына болады. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Жадыра, Үштөбе қаласынамын. Менің 5 балам бар. 3-ші қызым умственно отсталость дейді ғой, кішкене дамуында кемістігі бар, сондай. Бірақ та енді ол балам қазір инвалид балалар баратын жерге күндізгі болу бөліміне барып жүр, таңертеңнен кешке шейін. Біраз менен сұраған, сіздерге көмек аласыздар ма деп. Не көмек деп едім, мен ол балаға бірінші рет не алып жатырмын, осы пенсиясын жасатып, енді ғана ешқандай көмек алып жатқан жоқпын десем, маған ол жердегілер бастығы айтып жатыр маған. Бұл анандай коляскада отыратындарға коляска береміз, аяқтары дұрыс баспайтындарға аяқ киім береміз, ортопедический деді. Бірақ мен қызыма білмеймін не қылып, куртканы қандай балаға береді білмеймін даже. Кейбіреулер айтады, саған положено олай көмектесу керек дейді. Жалпы осы балаңызға қатысты қандай да бір әлеуметтік көмек алып көріп пе едіңіз? Жоқ. Ешқандай? Тек пенсиясын алам болды. Май айынан бастап ешқандай көмек алған емеспін. Нешеде балаңыз? Балам 7-де. 7 жаста. Иә. Мектепке бармайды ма? Надамы үйден оқитын мұғалімі бар. Үйден оқиды. Арасында өзім неге бармай, кейде 1-2 сағат болса да балалармен өз аяқ қолмен жүре алады ғой, миы ғана ғой. Өзім бірге барып, кішкене 1-2 сағат отырсам классында, қайтамын. Өзімен бірге барам, өзімен бірге отырам, өзім қайтам бірге. Диагнозы қандай? Умственно отсталость ходим, диагнозы. Ана ерге анық жазбайды, детство инвалидность деп қана жазылып тұр диагноз. Маған ашып, психиатр айтпайды, психиатрге учетта қызым. Түсінікті ғой деме, сауыл,
Енді бұл балаңыз мүмкіндігі шектеулі бала болып отыр, 7 жасқа дейінгі, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, күндізгі болу орталығына барып, бұл жерде қызметпен қамтылып отыр бала. Одан да басқа қазір мүмкіндігі шектеулі бала ретінде кресло-коляска, жаңа қоларба, басқа гигиеналық құралдар, оның барлығы баланың жеке оңалту бағдарламасында жазылу керек. Бұл жерде жаңада өзіңіздің дәрігеріңіз жолдама береді, бұл жерде медициналық әлеуметтік сараптама, сол сараптама жеке оңалту бағдарламасына баланың қажетті құралдарын жазып береді. Сол бойынша жергілікті атқарушы орган жаңа жұмыспен қамту бөлімдеріне немесе сон азаматтық қызмет көрсету орталықтарына жүгіне алады, қандай да бір қызмет алу үшін. Қосымша қандай да бір қызмет берілуі мүмкін ба бұл кісінің? Ал бұл қызмет берілмейді, өйткені бұл кісі бала мектепке барып отыр ғой енді. Мектепте бұл бала оқытылып отыр қазір. Үй жағдайында бала мектепке барып, басқа толық түсіне алмадық, басқа қандай қызмет қажет екені. Ал негізінде ата-анасы 18 жасқа дейін тәрбиелеп отырған үшін бұл кісіге жәрдемақы. Қосымша әлеуметтік қызметкер ретінде, әлеуметтік қызметкер емес, жәрдемақы беріледі. Күтуші ретінде баланы күтіп отыр енді, қарап отырған үшін. Бұл кісі жұмыс жасамай, сол баласын қарап отыр. Сол үшін ең төменгі зейнетақы еңбекақы 28 мың теңге, сондай көлемінде ол кісіге қосымша алуына болады. Баланың өзінің жәрдемақысынан бөлек. Ол баланы күтіп отырған үшін, 18 жасқа дейінгі баланы күтіп отырған үшін. Бұдан бөлек мүгедек жандарға тағы қандай мемлекет тарапынан қолдаулар бар? Мүмкіндігі шектеулі жандарға 2018 жыл мысалы өзіміздің облыс бойынша 2 миллиардта 8 мың теңге бөлінген болатын солардың оңалту бағдарламаларына. Соларға жататындар жаңағыда ана кісі айтып отырғандар жөргектерге бөлінеді, протездік ортопедиялық құралдарға беріледі. Соңы бірінші топ мүгедектеріне жеке көмекшіге бөлінеді. Және сурда, тифла құралдарға бөлінеді. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, уақытымыз шектеулі. Қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Мына кісілерге. Мархабат, сұрағыңызды қоя беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Мен мына Алматы облысынан, Ескелді ауданынан сұрақ қояйын деп тұрмын. Біздің бір анау қарттар үйінде бір туысқандарымыз жатыр еді. Алыс туысқан енді, бірақ жалғызбасты түрлі жағдайлармен үйлене алмаған жалғызбасты ешкімі жоқ. Бірақ ылғи бірақ жұмысты жақсы жасаған 115 мың қазір пенсия алады. Ал енді ана 115 мың пенсия алады, ол кісіден егер 70 мың ұстайтын болса, қасындағылардан бір 20 мыңға 30 мың ұсталады. Содан теледидардың даусын басып қойыңыз, ағасы. Естілмейді сіздің даусыңыз. Сонда 70 мың ана 70 мың ол жерде қызметін көрмейді ғой, 70 мың қызметін оған жасалмайды ғой. Сол әділетсіздік қой, 70 мың, 100 мыңнан 71 мың ұстау деген әділетсіздік қой. Аға, сіз ол кісінің пенсиясын не істейін деп едіңіз, зейнетақысын? Оған ресторан ашып беріп, бір әлгі қонағы, бір кереметтей қонағы ашып беріп отырған жоқ қой. Сол бір кешеге тамағын алармен бірге тамағын жеп жатыр ғой. Бұл жерде айта кететін жағдай 70% деп отырғаны ең төменгі зейнетақының мөлшері 33.745 теңге болса, бұл азаматтардың барлығының есеп шотында сонша ақша қаржы қалуы керек. Содан кем болмау керек. Есеп шотына түседі. Барлығына бірдей. Енді ол 115 мың болып жатса, соның 70% медициналық әлеуметтік мекеменің есеп шотына түседі. Ал біреудікі 50 мың болуы мүмкін, сонда 33.745-тен кем қаржы қалмау керек өзінің есеп шотында. Ол заңның талабы сондай. Енді бұл жерде мемлекеттік қамқорлығында толық қамтамасыз етіліп отыр. Сонда 50 мың, 60 мың алып отырған басқа да азаматтар бар ғой, үйінде тұрып, бүкіл коммуналдық қызметтерін төлейді. Басқа да шығындарын, отын, суын барлығын алады, сол ақшаға жеткізілікті тұрып жатыр, енді бұл жерде толықтай мемлекеттік қамқорлығында болып, енді 100% өзіне алып отырып, одан кейін жаңағыдай жан-жақтағы туған туысқандарына беріп отыру деген ол қаншалықты әділетті? Қаншалықты әділетті. Өйткені енді қанша бай мемлекет болғанмен де олай 100% олай болу мүмкін емес. Енді оның барлығы шешілген,
барлық адамдармен талқыланып осындай бір шешімге келгенген ол заңның талаптарына байланысты солай болып отырған дүние. Енді осы әлеуметтік жұмыспен қамтуды әлеуметтік бағдарламалар басқармасынан қосымша шипажайларға да жолдама беріліп жатады. Ол жолдама кімдерге тиесілі, кімдерге беріледі? Қандай, ондай мысалы жолдаманы алу үшін қандай жеңілдік болу керек? Ол бірінші мүгедектер, бірінші топтағы және үшінші топтағы мүгедектерге және өздерінің жаңа оңалту бағдарламамен жазылады, сондай осындай шипажайларға бару керек деген. Соны алып барып, әркім сондай оңалту бағдарлама жазылған болатын болса, өзінің тұрғылықты жеріндегі аудандық жұмыспен қамтуға немесе сон арқылы барып жүгінуіне болады. Оған өткізетіні сол оңалту бағдарламасының үзіндісінің көшірмесі, сонан кейін тұрғын көшірмесіменен өтініш береді, сол арқылы кезекке қойылады және қашан қай уақыттарда ол облыстық басқармадан бөлінеді аудандарға жолдамалар, сол қалай жолдамалар келіп түсуіне байланысты тіркелген кезектермен ол кісілер қанағаттандырылады. Тек мүгедек жандарға? Ұлы отан соғысының қатысушылары бар, қатысушыларына теңестірілген азаматтарға қатарына кіреді солардың. Екеулеріңізге де алғыс білдірем. Бізге берілген уақыт өкінішке орай өз мәресіне жетіп қалды. Уақыттарыңызды бөліп, біздің тікелей эфирге келіп, халықпен тікелей байланысқа шығып, көкейінде жүрген сан сауалға ұтымды да тұшымды жауап бергендеріңіз үшін мыңда бір алғыс айтам. Үлкенді құрметтеп, әрдайым ізеттілік білдіріп жүрген істеріңізге табыс тілеймін, береке тілеймін. Ал құрметті көрермен, біз өздеріңізбен алдағы сейсенбіге дейін қайта қауышатын боламыз. Қарттарымыз аман, сау жүрсін.